Сәлем, сәлем баршаға, Олжас Оқас YouTube арнасына қош келдіңіздер. Сіздерді қатты сағындым. Каналға тіркеліп, лайк басып, коммент жазыңыздар. Әдеттегідей Қазақстандағы көркем жерлермен танысуды жалғастырамыз. Астында су жаңа Havel F7. Қазір мінемізде Алматы облысындағы керемет жерді көреміз. Ал ендеше кет, бұл автожексенбі. Діттеген жеріміз қаладан 90 шақырым қашықтықта. Havel мегаполисте 13, трассада шамамен 8-9 литр жейді. Сондықтан 20 литр жетіп қалу керек. Бірақ мен әрине одан артық құям. Белгілеген нүктеге жету үшін Алматыдан Қонаевқа бағыт алып, Қапшағай су қоймасына жетпей, жол айрықтан Қазақстан деген ауылға солға бұрламыз. 20 километр жол арғарай бұтшат ауылдың атауын дәл тауып қойған екен. Жылқылар, мұна 19 дюймдік дискмен шұрық тесік жолда айдалада не істеп жүр деп таң қалып атқан шығар. Зато ода бірақ жылқының бізде 190 аттың күші бар. Маған ұнағаны Havel F7 рестайлда маңайдағы жағдайды көрсететін 360 камерасы керемет жұмыс істейді екен. Мәселен, аяқ асты солға немесе кілт оңға бұрылсаң, проекциялайды. Көшпенділер деген жазуды көргенде оңға бұрыламыз, ары қарай жолсызбен бірнеше шақырым. Локейшнге жақындап қалдық. Эвакуатордың нөмірде жазылған, бірақ оның көмегі бізге қажет болмай қойсын деп тілеймін. Мінекей межелеген жерге жеттік, менің артында Түркістан деп аталатын ежелгі қалашықтың бас қақпасы. Адам басына күріғыны 1000 теңге, ішін аралап шығу шамамен 40 минут уақыт алады кеттік ендеше. Әдемі іші, антураж мықты. Дубайдың орталығындағы ежелгі қалашыққа ұқсайды, бірақ ол жерде бәрі адамша бұрылыстан кейін Starbucks ашық тұрған сияқты. Олай емес, біраз уақыт өткендіктен бәрі ескірген, көнерген, бұл жерге тағы да күтім керек, қалпына келтіру үшін ақша қажет. Көшпенділер фильмінің түсірілімі аяқталған соң декорация қиратылу керек еді. Бір ақылды кісі жөнді ұсыныс айтқан болса керек, ежелгі қала осы қалпында қалды. Дұрыс шешім, кейін осы жерде екі мықты фильм, он шақты музыкалық клип түсірілді. Досым, басың бос, бойдақ жігіт болсаң, осы жаққа келуге кеңес берем, бәлкім мединаңды табарсың. Чтобы почувствовать рук твоих тепло, хочу найти тебя, Медина. 2005 жылы «Көшпенділер» фильмы көрменге жол тартты. Бюджеті сұмдық. Ілияс Есенберлиннің трилогиясы бойынша түсірілген киноның басты рөлінде Голливуд жұлдызы Куно Беккер. Беккерді бекер шақырған сияқты, Абылай ханның рөлін қазақ актер жақсы алып шығатын еді. Кино не туралы екен айтпай қойын, барлықтарыңыз көріп алған шығарсыздар. Бюджет таңғалдырды, 40 миллион доллар. Теңге емес, доллар. Әрине, прокатқа шыққан соң ақталмады. Мұны тез ұмытып кететін едік. Бірақ көшпенділер артынан із қалдырды. Арнайы салынған Түркістан қалашығы туристердің сүйікті локациясына айналды. Бүгін тып-тыныш, байқадыңыздар ма? Негізі өзеннің жанында үнемі жел гуілдетеді. Жазда күндіз ыстық болғанмен кешке салқын, сондықтан жылы киім алуға кеңес берем. Шыбын шіркей сөйлеуге мүмкіндік бермей атыр, сондықтан жақын маңдағы Қонаев қаласында тест-драйв жалғастырамыз кеттік. Жүр баға. Қонаев
Донаевтың қалалық пляжында атмосфера керемет екен. Адамдар қыдырып жүр, демалыс, жаз. Алдарыңызда Havel F7-нің рестайлы. Модель нарыққа шыққан соң 3 жылға жетпей жаңарды. Бампер тұманға қарсы шамдары, радиатор торының фактурасы өзгерді. Палитрада жаңа түстер пайда болып, интерьер жақсартылған. Алдыңғы бамперін көрдіңіздер, енді артқысын қараңыз. Желбезекке ұқсас шеткі катафоттары, ірленген қара диффузоры агрессия қосып тұр. Жүк салғыш қақпағы өкінішке қарай электрожетексіз. Сыйымдылығы баяғыша 723 литр, біраз зат сияды. Рестайлда 19 дюймдық дисклер қойыла бастады. Габариты бұрынғыша қалды. Клиренсі күшті 19 см. Бағаны оффроудта бірде-бір дөңбешікті астымен ілмедік. Комплектациялар атауы өзгермеді. Базалық комфорт жиынтығына 4 жастық, ESP, медиа система, бір аймақтық климат контроль, орындық жылыту, пуш старт, артқы парктроник, 17 дюймдық дисклер және басқа да опциялар кіреді. Элит комплектациясы диодты шамдар, комбинацияланған орындық материалдары, орындықтың электрореттеуіші, сенсорлы монитор, екі аймақтық климат контроль және камерасымен қуантады. Панорамалы шатыр, былғары салон, 360 камерасы, алдыңғы парктроник, 19 дюймдық дисклер премиум жиынтығынан басталады. Неге басталады дедім? Өйткені максималкасы Tech Plus деп аталады. 12-де 3 дюймдық екі монитор, адаптивті круиз контроль, актив қауіпсіздік жүйелері, автопаркинг системасы осында. Бағаларды және комплектацияларды Колеса KZ мобильді қосымшасынан қарауға болады. Жүктеңіздер. It's my time, think it's my big dog, walking big talk, young veteran, living legend, bet I'm better than them. This is my ship, I'ma jack it like Letterman, y'all but not Letterman. They gon' rotate this so I keep the pedaling, started a chain, the cycle is heaven sent, this is from God. Жолда біреуді озу керек болса, 2 литр турбомен қорқпайсың, газды басасың да зу етіп өте шығасың. Havel F7 ресейліктер үшін жалғыз премиумға айналды. Өйткені басқа шетелдік маркалар көршілес мемлекеттің нарығынан кетті. Айтпақшы, дыбыс изоляциясы жақсы екен, өте жоғары деңгейде комфорт баршылық. Ал жолақта ұстау, жаяу жүргіншіні байқау, қауіпті ескерту, қажет кезде автоматты тоқтау сияқты заманауи системалары F7-ні өзінен әлдеқайда атақты қарсыластарымен бір қатарға қояды. Агрегаттары баяғыша. 150 күш беретін 1,5 литрлі, 190 жылқысы бар 2 литрлі турбо қозғалтқыш орнатылған. Мұнда DSG-ге ұқсас преселективті 7 сатылы робот. Айтпақшы, 1,5 литрлі қозғалтқышы толық жетекті, моно жетекті болып бөлінеді. Өйткені кейбір тұтынушыларға толық жетек қажет емес. Дәлірек айтқанда қыз келіншектерге. Таңдау болсын деген ғой. Электронды басқарылатын толық жетек бізді күрделі рельефті оффроудта жолда қалдырған жоқ, бұған өте қуаныштымын. Тіпті 19 дюймдық дискімен комфорт сезіндік. Аспас жұмсақ екен, трассада балқытып отырады, ал салоны жайлы. Немістің атақты X5, X6 деген моделін еске салады. Бір сөзбен қытайлар автоиндустрияда біраз ілгері кетті. Жаңа медиа системамен саймандар экран орнату үшін алдыңғы панель модернизацияланған. Бұрынғы 9 дюймнің орнына енді 12-де 3 қойыла бастады, бірақ жоғары комплектацияда. Ерекше фактуралы декоративті пластик пайда болды, бірақ ең алдымен негізгі өзгерістерді атап тізбектеп шықсам. Климат контроль енді екі аймақтық. Салонның түсін өзіңіз таңдай аласыз. Мына көк түс маған қатты ұнады. Ертеректе шыққан америкалық модельдердің интерьерін еске салады. Айтпақшы, клиент өз қалауынша эко былғары мен матаны араластыра алады. Супер жаңалық, достар. F7-нің жүргізушісі орындық вентиляциясын қосылады, бірақ тек өзінікін, басқаларда жоқ. Су шашатын су бүркек бар ғой. Соң сұйықтық қоймасы 2.7-тен 4.5 литрге ұлғайтылды. Және алдыңғы терезені жылту функциясы бар. Вау, көрсетілім сапасы қандай. Кастерден кем емес қой, кино түсіруге болады. Айтпақшы, бұда автопаркинг жүйесі бар емес пе? Тестілеп көрейік, тексеріп. Орын іздеп жатыр, орын, орын. Я. Ей. Көрсет маған, тағы қандай орын бар. Міне. Я, осы орын таңдайым, кеттік. Мұндай түсіріп алу керек қой. Оқытты. Аяқты міне алып тастадым. Автоматика жұмыс істеп жатыр. Автопаркинг жүйесі алға бір береді. Енді тігінен артқа қоюға болады. Центровка жасап, тұрақтың дәл ортасын тапты. Вуаля! Өзі паркингке қоям екен. Я, дайын. Дайын.
Достар, осымен тәмәм. Арнаға жазылып лайк басыңыздар, коммент күтем. Видеоны чаттарда таратсаңыздар, нұр үстіне нұр болады. Келесі көріскенше, авто жексенбіде бірге саяхаттайық.